Қазақстанның азық-түлік өндірісінде әлемді көшбасшы атануына барлық алғы шарттар бар. Қолда бар ресурстар мен агроөнеркәсіпті кешенді дамытудың әлеуетін ескере отырып, біздің еліміздің аталған нарықта ойып тұрып орын алуына барлық мүмкіндіктер берілген. Бұл туралы Астана халықаралық форум алаңында Израиль-Қазақстан сауда-өнеркәсіп палатасының басшысы Михаил Рое мәлімдеді. Оның айтуынша, Израиль бұл бағытта отандық ауыл шаруашылық тауар өндірушілеріне қол ұшын беруге дайын. Бұл елде небәрі 150 мың гектарға жоқ суармалы жер болғанымен, 10 миллион адам отандық азық-түлікпен толық қамтамасыз етілген. Ал экспортқа жылына 2 миллионға жуық азық саудаланады. Михаил Ройаның пікірінше, Израиль өз тәжірибесін жоғары оқу орындарының студенттеріне арналған білім беру бағдарламалары арқылы бере алады. Сондай-ақ, Қазақстанда Израильдің білім беру жүйесіне негізделген білім және ғылым хабтарын ашуда маңызды рөл атқарады. Этот форум он очень важный. Еще не понимают, сколько он важный, бо когда делают анализа, кто пришел сюда. Форумның маңызы зор, оның маңыздылығын жиналған қонақтарға қарабақ білуге болады. Қазақстанды тек мұнай, газ, уранның отаны деп қарамау керек. Республикада өскелең ұрпақтың жаңа буыны өсіп келе жатыр. Қазақстанның әлеуеті орасан зор. Сіздерге тек діттеген мақсат мүдделеріңізді жүзеге асыру үшін израильдік тәжірибені қолдану қажет. Қазақстанда азық-түлік саласында, ауыл шаруашылығы мен су саласында әлемдік көшбасшыға айналу үшін барлық технологиялар мен құрылымдар бар. Айта кетейік, елордада Астана халықаралық форумының екінші жұмыс күні жалғасуда. Оған 300-ден астам шетелдік делегат қатысып жатыр. Форум алаңындағы іс-шараға қатысушылар бірлескен диалог арқылы жаһандық сын-қатерлерді еңсерудің шешімді жолдарын қарастыруға ниетті. Көтерілген мәселелер қатарында экология, креативті экономика, геосаясат және елдердің интеграциялық өзара іс-қимыл мәселелері бар.